Мәскеуде жеңіс парадына дайындық жалғасып жатыр. Биылғы шеруге 40 шақты әскери құрылым тартылады. Солардың ішінде қазақстандық сарбаздар да болады. Біздің жауынгерлер өткен тәулікте репетицияға қатысып, көпшілік алдынан сап түзеп өтті. Айта кетсек, жеңістің 70 жылдығы шеруіне 16 жарым мың адам қатысады. Және де оған әлемнің 25 мемлекетінің лидері шақырылған. Ресей қорғаныс министрінің мәліметіне жүгінсек, мамырдың 29-ында қызыл алаңға 194 қару шығарылады. Солардың қатарында БТР-лар, баллистикалық зымырандар және армата деген жаңа танкілер бар.